Аташулы іс сотта қарала бастады. Бүгін бұрынғай жинақтаушы зейнетақы қорының қаржысын талан-таражға салған 6 адамға қатысты процесс басталды. Сот басталмай жатып, олардың қорғаушылары судьяға талап тілектерін білдірді. Бірі айыпталып отырғандарға қатысты қылмыстық істі жабуды сұраса, енді бірі сот процесі кезінде үй қамаққа көшуді сұрады. Бірақ қазы барлығын қанағаттандырмай тастады. Сот залынан келген әріптесім Жадыра Омаржан дәл қазір тікелей эфирде миллиондаған қазақстандықтың қаржысына жауапты қордағы болған тірлікті баяндап беруге дайын тұр. Жадыра, қайырлы кеш, істің алдын ала сот тыңдалымы қалай өтіп жатыр? Сол туралы бізге өзің айтып берші. Барып қайттың ғой? Ясая, бүгін Алматыда бірыңғай зейнетақы жинақтау қорының бас басшысы, экс-басшысы Руслан Ерденаевқа қатысты сот отырысы басталды. Есте болса, оған асары көлемде сеніп тапсырылған мүлікті емдену мен жұмсау және паралу дерегі бойынша айып тағылып, іс қозғалған болатын. Онымен бірге қор қаржысының бақандай 5 миллиард теңгесін өзара талан-таражға салды деп айыпталып жатқан тағы 5 адам бар. Олар төрағаның бұрынғы орынбасары Дабыр Медетбеков, қордың басқарма басшысы Муса Бақтов, Бузгул Аурум компаниясының иесі Бақытжан Кенжебаев пен директоры Азат Найзағарин және Мегатранс Азия компаниясының директоры Талас Тұртаев. Осы іс бойынша өткен бүгінгі алдын ала тыңдалымда 6 адвокатта судьяға бірден талап тілектерін жаудырды. Жүздеген томға арқау болға тұрғатын атышулы процестің ашық өткенмен сотталушыларды, олардың туыстары мен қорғаушыларды бет жүзін көрсетуге мүлде тыйым салынды. Найзағариннің мүддесін қорғайтын Қанафин, Кенжебаевтың қорғаушылары Андронов пен Байдаулетованың қорғауларындағы азаматтардың ісі дәлелденбеді деп, қылмыстық істі тоқтатуға байланысты түсірген арыз шағымдары қабылданбайды. Оның себебі күні бұрын айтылғандығы. Соттың пікірінше, мұндай жағдайда қылмыстық процессуалдық кодекстің 331-ші бабы бұзылады. Істің барлығы сот талқылауында зерттелуге жатады. Сот алдағы уақытта сотталушыны, куәгерлерді, жәбірленушілерді тыңдауы керек. Бастайып саналып отырған қордың экс-басшысы Руслан Ерденаев пен оның сыбайластары Азат Найзағарин мен Бақытжан Кенжебаевтың қорғаушылары судьядан сұрағандай үй қамақта емес тергеу изоляторында қалатын болды. 2,5 сағатқа ақылдасу бөлмесіне кеткен судья көптеген олардың сұраныстарын қанағаттандырмай тастады. Руслан Ерденаевтың қорғаушысы Александр Блок оның кінәні мойындағаны, не мойындамағанын жөнінде өзі айтатыны мәлімдеп отыр. Судья біздің талап тілегімізді жартылай қанағаттандырды. Сот отырысында ноутбук пен диктофон қолдануға рұқсат берді. Ал қалғанын қанағаттандырған жоқ. Енді басты сот талқылау өтеді. Сонда бәрі түсінікті болады. Дәл қазір ештеңе айта алмаймын. Менің қорғауымдағы азамат үй қамаққа алынса, прокурор айтқандай ешқайда да қашып кетпейтін еді. Тергеу дерегінің мәліметіне қарасақ, онда былтыр 6 қазан күні Қазақстанның қор биржасында бірыңғай зейнетақы жинақтаушы қорының төрағасы қор қаржысынан Бузгул Аурум компаниясына 500 мың бағалы құнды қағазды сатып алған екен. Бұл үкіметке 5 миллиард теңгеге шығын әкеліпті. Енді басты сот отырысы 15 қарашаға белгіленді. Сая, мендегі бар ақпарат осы. Тұшымда ақпаратты алдағы сот отырысынан сіздерге жеткізетін боламыз. Жақсы ақпаратыңа рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Жадыра Омаржан.